Қостанай облысының полицейлері алкоголь өнімін заңсыз сату фактілерін анықтау бойынша тұрақты негізде рейдтік шаралар жүргізуде. Нәтижесінде тәртіп сақшылары 53-тен астам заң бұзушылықты анықтады. Облыста 53 дүкен иесі алкоголь өнімдерін сатқан үшін жауапкершілікке тартылды. Полиция департаментінің баспасөз қызметі таратқан ақпаратқа сәйкес, 2 дүкен спирттік ішімдіктер сату лицензиясынан айырылды. 51 кәсіп иесінің лицензиясы 1 айдан 3 айға дейін тоқтатылды. Сот барлығына 30 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл тағайындады. Сондай-ақ мас күйінде жасалған құқық бұзушылықтардың алдын алу үшін полицейлер профилактикалық рейд жүргізуде. На административном участке по улице Кубеева. Біз Кубеев көшесіндегі әкімшілік ғимараттардың бірінде 200-ші баптың бірінші тармағына сәйкес 21 жасқа толмаған тұрғынға заңсыз алкогольдік өнім сатқанын анықтадық. Шара қорытындысы бойынша мекеме басшысына айыппұл салынып, ісі сотқа жіберіледі. 100 000 теңге көлемінде айыппұл салынып, жарты жылға лицензиясынан айырылады. Жыл басынан бері учаскелік полиция инспекторлары алкогольді сатуға тыйым салу туралы 1,5 мыңнан астам жаднамалар таратты. Қоғамдық орындарда мас күйінде жүрген үшін тәртіп сақшылары облыстың 3,600-ден астам тұрғынын әкімшілік жауапкершілікке тартқан. По выявлению правонарушения 200-ші баптың бірінші және екінші тармақтарына сәйкес кешкі уақытта, яғни сағат 21:00-ден кейін келесі күннің сағат 12:00-ге дейін өнімнің құрамында 30%-ден артық алкоголь болатын ішімдіктерді сатуға болмайды. Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес 21-ге толмаған азаматтарға ішімдік сатуға болмайды. Алкоголь өнімдерін сағат 21:00-ден 12:00-ге дейін бөлшек саудада сатқан үшін жеке тұлғаларға 10, шағын кәсіпкерлік субъектілеріне 40, орта кәсіпкерлік субъектілеріне 80, ал ірілеріне 120 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынып, лицензияның қолданылуын тоқтату қарастырылатын болады. Профилактиканың арқасында өңірде мас күйінде жасалған қылмыс 17,2%-ға төмендеген. Рахат Сейтхан, Радион Бабич, Қостанай телеарнасы.